Бүгін Азиза мен Данияр екі жақта отыр. Данияр өзінің жаңа тарапына кетіп қалыпты. Екеуі де үміткер қабылдаймыз деп отыр. Бірақ дегенмен ара қатынастың не үшін тоқтағанын біз білу керек. Біз көрермен білу керек. Ортаға келіңіздер. Hazır ortağa bırak bıraktar şıgat. Ekeu de tüsündüret. Bırak men aldın ala. Özüm bu pozisyonu kuptamasam da bugün sol pozisyonu jaqtayım. Nege ekenin hazır köresizdir. Sonu men ne boldu? Қайырлы күн баршаларыңызға. Негізі басынан бастап екеуміз танысып жүрген кезде бәрі жақсы болған еді. Керемет андай свиданияларға барып жүрдік. Және Сафин Данияр келді, я білем. Ары қарай. Жоқ, оның Сафин Даниярдан кейін. Одан кейін жақсы бір тосын сыймен көзімді жауып деген сияқты енді артымнан келіп, әдемі гүлшоқтармен келген гүлшоқтармен қуантқан еді. Көзіңді шөппен жапты ғой, есте. Жоқ, артымнан келді, да? Сөйтіп, жап-жақсы араласып тұр едік, бірақ бір сәтте барлығы ондай бір рухнула дейін ба, рухнула все. Ол ондай сенбі Абылайдың анау автопатиядан кейін барлы басталған екен. Не басталды? Біз Абылайдың автопатиядан кейін түнгі клубқа барғанбыз. Қатты айтшы, сенімді айтшы. Абылайдың автопатиядан кейін біз неге бардық? Түнгі клубқа бардық. Одан кейін ол жерде біз... Мен өзім жалғыз болған жоқ ол жерде. Кім барды? Дастан да болды, Еркебұлан да болды, аяулым Махаббат та болды. Дастан, Еркебұлан, аяулым Махаббат. Олжас. Олжас та болды. Олжас. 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 Нұрсұлтан, Айбек тағы бар. Бәрің. Қоқа байладың бәрің. Айбектің әселіне дейін болды. Бәрің шөпті бір жерден жинап алғансыңдар ғой. Бәрі олайық деп келеді ғой. Жоқ, негізі Инстаграм желісінде қараған кездеші, кім Данияр мен кім Еркебұлан ба, бір екі басқа қыздармен билеп жүріндер ғой деймеш, атаспасақ. Я биледік, ол жерде көңіл көтердік. Я шымдык Ерке болам дейді. Шығанан кейін шығар мұр сондай болатын. Жақы есіміз ба? Сіздер кәне мойында отыр, мен еркек мен істеген нәрсемді мойынмен көтерем. Шымдык шығып алғаннан кейін дейді. Жоқ, өтірік айта береді қырсын. Жоқ, билегеніміз рас енді, бірақ еш жоқ, тоқта, тоқта. Сен видео қандай болса да көрсет, бауырым, бірақ біз ол жерде бір лично мен өзім үміткерім бар, мен үміткерім сыйлайтын адаммын. И мен ешқандай қызға бүйтіп жабысып ондай билеген жоқпын. Круг болып тұрдық, барлығымыз биледік кругта. И сол жерде билеп тұрған қыздар болды. И все. Оның өзі кімнің? Даниярдың таныс қызы олар еще. Бір бөтен қыздар емес айтылады. Өздерің, Еркебұлан, өзің уверенсің ба сол айтып тұрған сөзіңе? Иә. Таныс қыздар дейді. Уверенсің ба? Айтып тұрған сөзіңе? Прям. Прям. Мен уверен дегенде қара. Данияр келді. Мен таныс қыздарым, иә, есіктің қыздары ма, бірдеңе. Сөйтіп таныс екен таныстырды, и все. И біз олар, біз билеп тұрғаннан кейін круқа келіп тұрды ол қыздар. Болды, ол жерде деп керек емес ондай. Андай утрировать етіп. Я жоқ жерден бірдеме шығарып, соны айтамын. Не бар екен онда тұрған дейсіңдер ғой? Мен ойлаймын да бұл жерде Азизаның ренжитін орны емес, енді жас баламен жүрсең осы ғой, мысалы үлкейген кезде де сен Астяханды тосып видео жатқан кезде ол клубқа кетеді, өйткені жас деген сияқты ғой. Енді болашақта да енді бұндайға дайын болу керексің деп ойлаймын. Енді жас баланы таңдаған өзің, біз саған жас баламен таныс деген жоқпыз, иә, жаңағыдай жаңа айтып жатсың ғой, бірдеңе душиться етті, бұл жақта душиться ететін зат та болған жоқ қой, не айтып отырсың? Жалпы махаббат ештеңе болған жоқ, сен жай ғана жігітті аяғандықтан иә деп айттың, неге соны мойындамайсың Азиза? Давай 200-ді болмаймыз, хорошо? Давай айтып барлығын. Шах мырза, мына жерде Данияр клубқа барып, сол жерде жаңа айтып отырсың ғой, я биледім, ішімді іштім деп өзің бәрін мойындап, сол жерде мүмкін жас қызды таубаған шығарсың, сондықтан мойындайтын шығарсың. Жас қыз? Азизадан да жас қыз таубаған шығарсың мүмкін, қайдан білесің? Әй, білмеймін, ана жерде адамның жасын сұрайтындай халде емес ау деймін, иә.
Ya, сендер қай жақта жүргендеріңді мен білмейді екем, ондай нәрсені көрмесеңдер екеуің, особенно Еркебұлан мен Дастан. Мүмкін махаббатпен аяулым көрген шығар. Иә, махаббатпен аяулым көрген шығар. Екі қыз бар. Жоқ, тоқташ сен. Еркебұлан мен Дастан деп керек емес. Не бар? Ашығын айтшы, құрсын өтірік халыққа жаман ой салмай. Ол жерде мен лично өзім білемін, не істеп жүргенімді. Біз өзіміз бөлек биледік. И крукта жаңағындай таныстырғаннан кейін солай билеп тұрды. Жарайды, бітейікші. Жігіттерде ұят жоқ екен, қыздар да бар шығар. Бір қисынсыз дүниелер болды ма? Яғни мынау бір әдеттен сыртқа шықтау. Бұл бір ұяттан бездау, әй мынау ертең бір қиын болып кетеді ау деген дүниелер болды ма? Енді Данияр өзі бастап мойындап жатыр екен ғой, я бізде бардық жаңа бәрі де, бірінші өзіме тоқтала кетейін, бәрі айтып жатыр ғой ойбай деп. Енді бірінші рет осы сендермен осы круг болып бір рет барған шығар, оны енді жарайды, оның бетіме басудың қажеті жоқ. Біз ол жерде қуып әркімге жабысқан жоқ, біз Еркебұландар да, Дастандар да, ұлдар да көрді жанымызда, жігіттер болды, жаңа Дастан бәрі. Жоқ, аяулым, сені жалпы аузыңдағы сүтің кеппей жатып, қандай клуб сені кіргізіп жүр? Ол клубтың жалпы қателігі ғой, сен жасың 18-де, 21 жастан ғана мысалы түнде ондай жерде жүруге болады. Жалпы сені кіргізбейміз деп айтқан жоқ па ешқайсысы? Және де біздің қатысушыларды айту керек қой, жасың енді білмеймін, 18-де қызды клубқа апарған, менің ойымша дұрыс емес. Жоқ, Мейірбек, сендер неге клубқа барды десе бәрін жаман ойлап кетесіңдер? Бұл заң ғой, заң. Біз барып биледік, биледік қайттық. Заңды жазатын мен емес. Заңды жазатын мен емес, аяулым, бұл заң. Жоқ, біз биледік қайттық. Аяулым, қай уақытта қайттыңдар? Төрттерде ма, сондай да қайттық қой. Ну, значит, төрттерде қасында жүрдіңдер, қасында. Бәріне жауап бергім келмейді, мен өзіме жауап беремін. Мен қыздарға да ешқайсына жауап бермеймін. Және де бәріміз бардық. Еркебұлан мен Дастандар қайтып кетті. Және де мен құрбыларым келетін күттім мен сол жерде. Одан кейін төртте қайтып кеттік махаббат екеуміз. Менің сұрағым қандай еді, аяулым? Енді Данияр, енді сен қызықсың, саған сұрақ қойылады, сен өзіңнің дайындап отырған бір жаңағы ресми есебіңді бересің. Мен саған басқа дүние сұрадым. Иә, бәрі жабылып кетті ғой, жаңа жарнама кезінде де көп сұрақ кеткенін айтып жатырмын да. Және де Данияр өзі басында іштім деп бастап жатыр ғой. Иә, байқағанымыз бар, бізді махаббат та мына жерде отырған жігіттерде де бір екі рет айтты. Енді одан кейін ажыраттық та, біз ажыраттық та, бір жігітпен ерегескен кездері де болды, ажыраттық. Біз қолымыздан келген жасадық, енді қыз болғаннан кейін біз еркекке күшіміз келмейді ғой, Маршақ мырза. Факт бойынша сөйлейміз, қыздар, эмоцияны алып тастаңдаршы. Бір жігітпен ерегесті, бұл сұрақ. Ол кезде өз өзімді контроль ұстайтын жағдайда болған жоқпын. Бір жігітпен ерегесті, одан басқа нормадан шыққан не болды? Данияр өзі мойындап отыр ғой, енді бір қызға жабысып тұрған жерінен мен бірақ барып айтқан болатынмын. Азизаға ертең ауыр болады деген сияқты, мен бірақ бетінен шапалақпен ұрдым. Сол жерде мен Даниярдың бетінен шапалақпен ұрдым. Міне қараңдар, оқиға барысында Еркебұлан да бар, Дастан да бар, бірақ бетінен шапалақпен ұрып жүрген тек қана махаббат. Я Шах мырза, енді бәрін бастап іштім деп бастадым, Данияр енді жігіт болып бәрін мойындаған жөн деп ойлаймын. Не істегенімді енді біз мына жерде қыздар болып айтқанымыз енді қате болады, бірақ бізде неше рет шымшыдым да, Шах мырза, ұрдым да, алып кеттім, сүйреп алып кеттім, далаға шығарып, мен шын айтайын, келген жоқ, махаббат екеуміздің шыны керек. Сендер көрген шығарсыңдар, мен шын айтайын, есімде ештеңе жоқ. Мен сразу айтайын, осылай тіке айтайын, есімде ештеңе жоқ. Шах мырза, есі кеткен шешкен ба сонда? Шол упал очнулся гипсис. Сіз айтып отырсыз ғой, жаңағы қыздарға ажыратты деп. Біз Еркебұлан екеуміз негізі 46 рет ажыратқан шығармыз ана жерде, тартып біз еще қой кеттік қайтайық. Біз бірмен 12-де келіп екі жарымда қайтып кеттік. Неге қой кеттік қайтайық деп айтасыз? Біз Даниярды негізі тартқанбыз, бұлардың бәріне де қайт деп айтқанбыз негізі, бірақ жаңағыда Еркебұлан ештеңе болған жоқ, біз тек қана крукта тұрдық деді. Жоқ, оны айтып жатқан жоқпын. Қызға келген кезде лично типа айтып отыр ғой, Еркебұлан и типа менің үміткеріме как будто бір отсылка тастап отыр да бұл жерде. Ал төменелеске келетін болсақ, иә, бір билеп тұрдық, мен лично кіммен тұрғанын білмеймін, әйтеуір билеп тұрған кезде мына жақтан бір шу болып кетті де, қараймын, Данияр біреумен ерегісіп жатыр. Потом мен Данияр тартып алдым да, мен Даниярға айттым, қой деп, бұл қоймай қайта төбелескісі келді. Мен айтамын, қой, нең бар? Ана бала да кешірім сұрап тұр да, содан кейін артынан кейін келіп. Сосын мен айттым, қолынан ұстайса, Даниярдың уже есі кетіп тұрғанын біліп тұрмын, мен кешірім сұрап болды, қой, ол одан кейін қойды, кешірімін алды, екеуін құшақтасып достастырып жіберді мына жерде. И потом мен уже Даниярдың қайту керектігін түсіндім да, мен айттым, қыздардың әрқайсысына лично айттым, если подтверждать етіңдер, болды қайтайық дедім. Даниярға да айттым, қыздар айтты, біз қаламыз деді. Даниярға айттым, е, кеттік дедім, болды ашуланып тұрды, жоқ, мен қалам. Е, уже не істейсің, қалып кеттік, болды уже. Қыдырармын, қыдырып алдың, болды қайтайық дедім. Бұлар қазір қайтамын, күте тұр деді, мен сумкамды алып шықтым, сыртта күтіп тұрдым. Дастанға айттым, жүр қайтайық деп, айтып шықшы деп.
Dasan kırıp çıktı da, kaytadan çıktı da, sosun ayıttı. Brat, o kaytpayım diye atır, dedi. Sosun ben Dasan ekim şıkbaşın kez ayttım. Neyse, Dasan, Danyar alıp getu gerek et, dedin. Sırtka alıp getu gerek et, vabşet, kaldırmau gerek et, o yerde, deyip. Sosun Dasan ayttı, brat, onu sen kayu atkayın alıp atıp, alıp getip jüresin. Jas bolsa, özü birlet körsün, basına tisin. Patom sen ömür baki onu alıp kaşıp kete bermeyse, o kadet, alıp getip jürmeysin, karap jürmeysin. Basına tisse, tisin, erkek koy, köred özü. Patom kelese onu kaytalanmayt boldı, dedi. Ренде сондай болды. Бұл соңғы проблема. Ерке балам, мына жерде екі жігіт сүйреп алып шықпай, мына жерде екі қызымыз алып шығып тұр ғой кімді, Даниярды. Содан кейін барып обидна болып тұр да, мысалы Азиза. Мен айтам да, мына жерде жігіттер ерке баланда, дастанда сендердің енді ойым ғой, сендердің күштерің жететін еді негізі Даниярды сүйреп тұрып алып шығуға. Былай айтқанда біз ше қалып бір қарауыл болып қалған сияқты болдық та, біз егер ана жерде болмасақ, білген істейтін еді шыны керек. Кішкентай қыз болып жасың 18-де, үйдегі әке-шешең ұрыспай ма? Ұрыспайды. Мен бір нәрсе бүлдірдім ба? Мен бір нәрсе бүлдірдім ба? Бірдеңе бүлдірмесең де әке-шешең саған ұрыспай ма? Мен ұрысқан жоқ. Маған ата-анам сенеді және де мен нешені бүлдірмейтінімді біледі. Және де бүлдірмеймін де. Олай нетудің керек жоқ. Айылыма еш-мешеңе тигенде жоқ. Лично оның өзі подтверждает деп билеп билегіс келген еркектерді алда мен тартып өзім жанына алып кеттім. Жасы 18-де қыз түнгі клубта 4-ке дейін жүрмейді ше, брат, сен қарындасын жібересің ба клубқа? Тыңдасайш, біз ол жерге барған кезде ол кісілер өздері сонда болды, біз кешігіп бардық, кешіксін. Өздерің ерте кетіп қап, мына екі қыз қалып тұр ғой, соны бірге ертіп салып жібермейсіңдер ма таксиға? Ей, айтшы, мен нерде мен қалай беремін ғой? Қызықсыңдар да. Мен айттым, жүр қайттық. Подругам келет, қалам деген кім? Қайда подругалар қайда? Жоқ, біз Даниярды біз қарауыл қып қойдық деген не ғой? Мен ерке баланға қосылайыншы, мысалы біз қашанға дейін өстіп біз бәрін қарауыл болып жүре береміз, мысалы біз болмасақ та ертең басқа күні барады, мысалы Даниярды. Мен айттым, басына тисін мысалы Даниярды, бірақ сол жақтағы таныс жігіттерге жазып қойған. Жоқ, сен қарашы, Дастан қарашы, бір болайық деп тұр. Мысалы қарашы, сен бір екінші отбасың ғой, бірге алып мысалы не саяхатта не отбасы демей ақ қойшы. Сен мысалы тоже білмейсің ғой конкретно не істеп жүргенін. Сен неге жоқ болдың дейікші? Жоқ, негізі мен Дастанға айтайын. Кетсем болған ма? Айтпесе барады не едің? Әйтпесе барып мені таксиға салып жіберді ме? Ішкізбей. Жоқ, Дастан. Мен түнгі клубқа бармағанмын, құрметті достар. Дастан, сен жаңа айтып жатсың ғой, әріп өзіне жауап берсін. Бірақ та енді бірге шыққан екенсіңдер, соңына дейін бірге қайтуларың керек еді. Және де аяулым, сен жаңа айтып жатсың ғой, мен өзіме сенімді болдым, жаман ештеңе жасаған жоқпын. Бірақ та сен ол клубта жүрген басқа еркектерге жауап бере алмайсың. Түсінікті ғой, иә, қазір сендер демагогияға көшіп кеттіңдер. Бір жігітпен ерегесті, бір қызға жабысты. Факт осы, иә, екеуі. Жоқ, әлде екі қызға жабысты ма? Не, қанша қызға жабысты? Енді мә, шыны керек, қарап қоямыз Даниярға ше. Андып жүрдік, шыны керек, махаббат екеміз бүйтіп қарап қоямыз. Анағаң баршы, ажыратшы деп еркекке де жабысты, қызға да жабысты. Енді дальше өзім мойындашы, құрсын, мына жерде біз деген жек көрінішті болып қалдық қой, құрсын, айтшы, мойындашы, еркексің ғой. Мен есім білмеймін ғой, мен не айтам? Жоқ, есім білмейін де жабасады. Мына жерде қарауыл болып жүрдік қой, шыны керек, Камила ханым, қарауыл болып жүрдік. Қыз болып жүріп қарауыл болып жүрдік. Сол қарауыл болып жүрмей үшін айту керек еді, көп ішпе көтере алмайсың деп. Не істейміз енді? Еркекпіз ба? Шапалағымдай бердік. Ішкізбей бергенше айтпайсың ба? Есіңді білмей қалсаң ертеңгі күні бір жерде қалып қоясың деп. Кенже, мынау қызы екен ғой, не бір-бірлерін кінәлап отырсыңдар, құрсын. Адам өзі есі біліп тұр, мен оны айттық, айтқан ақылды қабылдамаса не істейсің? Есімді білмеймін деп тұр ғой, не істейсің? Мен білмейді. Ахрана, сендер екі қызға мен айттым деп тұр. Қайтты, ахрана ма? Ахрана, тоқтаңдаршы. Ахрана саған бауырым үйге қайт деді, сен қайттың. Ол неге есің деді, ал қалған дүниелер сенің есіңде. Жоқ, соңғы момент сол есімде қалқа далаға шығып, таза болып жатқаным есімде қалды. Демек, клубтың табалдырығын аттағаннан кейін таза ауа жұттың, сол кезде өз-өзіңе келдің. Ал Ахрана саған клубтың табалдырығын бер жағында айтқан шығар, қайт деп. Мен ер жағында дегенде мен шыға берсе тұрғам, сол жерде маған кетті, бауырым, иығымнан қақты да, бауырым, болды, үйге қайт деді. Емес, сол кезде қайттым. Онда неге эфир басталған кезде бірден ол мен туралы ақпарат, мен мойындаймын дедің, есіңде болмаса? Мен қазір мысалға ойыма келген нәрсені жауып жіберетін шығармын, қайдан білесің? Сонда бәрін мойындай саласың ба? Кейіннен кейін қатысушылар, ойбай, мынандай болып отыр, мынандай болып отыр, сен туралы әңгіме айтады, бүгін андай осы ақпарат келіпті, анау деген, мен ойладым, осы мен шығады. Таң атпастан кейіннен бастап, о, Данияр, ойбай, Данияр, ушу, кетсін айтайын. Даниярға мынандай сұрақта, Данияр өлгенше шетінде не көрінді соншама? Айза саған қорлық көрсетіп жүр ма? Жоқ, Айза қорлық көрсетті деп айта алмаймын. Қанша уақыттан бері мен өзім ақ жіберіп тұрамын бұны. Қыздар айтады ғой, ешқандай қарауыл болған жоқ деп, махаббаттың үміткері де болды. Үндемегеннен үйдей бәле шығады деп айтушы еді біздің қатысушылар. Шынымен де ақпарат, қандай ақпарат келсе де менен деп отыр.
şınмен де қандай ақпарат келіпті. Оның шынымен де видео дәлелдері бар. Данияр есінде жоқ болса да, Данияр өзін не істеп жатқанын білмесе де, қасында жүрген адамдар білген кім екенін және не істеп жатқандығын. Және бізге де әдемілеп тұрып жеткізді. Сіздермен бөлісеміз жарнамадан кейін. Алыстырамыз. Даниярдың ақпараттары бірте-бірте шығып жатыр ортаға, бірақ жігіт оңай жолды таңдады. Мен ештеңе есімде жоқ менің деп жатыр. Кейбір сәттер есімде екен бірақ. Мен білмеймін, кейде бір мен есімде ештеңе жоқ деген нәрсеге сенбеймін. Мен де басына сенбеймін. Бірақ концепция ішінде мен бүгін Даниярды қолдаймын. Деп алдын ала Шахмырза айтып отыр, бірақ... Құрметті көрермен, мен жалпы Даниярдың жасаған ісін қолдамаймын, бірақ концепция ішінде қолдаймын. Неге концепция деп отырмын? Өйткені Данияр мен Азиза жалпы қалай мына орындыққа жайғасты, қалай жаңағы сезімдерін білдірді мына жерде? Бірақ Даниярдың өзі бірінші білдірді ғой маған. Үміткері болған Даниярдың. Содан кейін үміткер айтты, мына жердегі бір басқа қызға сезімі бар сияқты деді. Содан кейін ол айтты сезімін, қыз иә мен танысқым келеді деді. Мен сонда айтқан, бұл бір көзге шөп салумен бірдей дүние ғой деп. Сол кезде жоқ дедіңіздер. Сол себепті мен бүгінгі Даниярдың позициясын қолдаймын. Данияр кішкене жеңілдеу бүгінгі жараң. Бірақ енді түптен есінде жоқ па, өйткені қателікті мойындау жазаны жеңілдетеді дейді ғой. Жоқ, қалай айтсам болады, жеңілдетеді дегенде емес. Мен просто қалай айтсам болады, есімде жоқ болғаннан кейін, кәдімгі иә, как было, так и было, все. Жаңа Дастан, бәрібір ма десем, бұл отыр, иә, маған бәрібір деп қояды. Бәрібір, просто қараш, Азиза. Саған Азиза бәрібір емес пе? Жоқ, маған просто нияқта көп наразылық білдіреді, үйдеді. Мен оның бәріне мен мұңайып деп отырмаймын ғой енді. Жоқ, мұңайып отырасың, өйткені кішкене ұятың қалса ішінде. Ұятың қалса мұңаю керек, отыру керек. Мен мына жерде түсінбейтін дүнием, сіздер кәдімгі өте біздер үшін, жеке мен үшін қасиетті ұғымды кәдімгі девальвацияға ұшыратып жібердіңіздер өте қатты. Ерке бұланы бар, Дастаны бар, Мейірбегі бар мысалы. Сіздер мысалы студияға кірген кезде айтасыздар, иә, бізді қаншама ұлт бақылап отыр. Қазақ қызы мынандай болу керек, анандай болу керек деп. Айыл мен махаббатты мысалы онда тұрған не бар, мен ондай емеспін, мен андаймын. Мен былай айтайыншы, түнгі клуб деген жалпы бір жақсылық болатын жер емес біріншіден. Екіншіден, иә, кейбір адамдар ол жақта кәдімгі құрбыларымен көңіл көтеру үшін барады, кейбіреулер басқа мақсатпен барады. Көп жігіттер, 90% жігіттер. Ашығын айта берейік, иә, маскүнем қызды алып кету үшін барады ол жаққа арам ойларымен. Және ол жақтан шыққан 100% қыз мен ондай емеспін деп айтады. 100% жоқ, мен ол жаққа бардым, кірдім, сыпайы инабатты әңгіме айтып шықтым дейді бәрі. Мен просто... Бәрі 100%. Бірақ 90% сол 100%-дан. Дәлелмен бүйтіп көрсеткен кезде бүйтіп қалады бастары салбырап. Сондықтан дәлел келмегенше үйтіп айтуларға құқықтарың бар. Келгеннен кейін көреміз ертең түрлеріңді. Бірақ девальвацияға ұшыраған ол емес. Девальвацияға ұшыраған айтайын ба не? Ал барып біз ал. Ал енді жігіт қой өзінің абыройы ғой, енді өзі бір рет көрсін ал. Ал бикет үйттік ал, бүйттік ал. Сендер жай Дастан емессіңдер, сендер жай Ерке Бұлан емессіңдер, сен жай Данияр емессің, сен жай аяулым махаббат емессіңдер сендер. Сендер ол жаққа кірдіңдер ме? Сендер бір болайықсыңдар ол жақта. Және мені құндыз айтады, біз бір болайық деп айғайлайды екенсіңдер ан жақта, иә? Бір болайық деген атты жамылдыңдар ма? Сендерге ешкім бұл мына жазудың кәдімгі абыройын төгуге рұқсат берген жоқ. Бірге кірдіңдер ме? Бірге шығуларың керек. Біреуің жасаған әрекетке бәрің жауап беру керек. Өйткені бірге бардыңдар. Әйтпесе бірге бармауларың керек. Оның үстіне сендер ол жақта жайдан жай жүрген жоқсыңдар, ақымақ қылмаңдар бізді. Сендер сол жақтағы барды жарнамалауға шақырған адамдардың жаңағы шашпауын көтеріп бардыңдар. Тегін көңіл көтереміз деп. Солай ғой, иә? Және өз оқырмандарыңды, міне мен мына жерде жүрмін, мына жаққа келіңдер деп шақырып отырсыңдар сендер. Кішкене екі-екіні қоса алатын миларың бар ма сендердің? Әлеуметтік желіде өздерің шақырасыңдар, өздеріңнің оқырмандарыңды. Және өздеріңнің оқырмандарың келген кезде мен жайлы ақпарат шықпайды деген қандай үміттерің қалды ары қарай?
Өйткені ол адам сенің жарнамаңды көріп келді, сені көрді, және сенің әрекетіңді түсірмегенде, менікін түсіреме, үйінде жатқан. Сөйлесе бол ма? Сөйле, өкініп қалма бірақ қазір, содан кейін мен видео көрсетемін. Шақ Мырза мен қалай айтса болады. Ол жерде мен ойымды надан адамдар жетті деп айта алмаймын біріншіден. Я мен көңіл көтердім. Жарайды, надан емес адамның әрекетіне назар аударайық. Жердегі екі видео енді түнгі клубта жарық мәселесі аз болғаннан кейін экраннан толық көрініп тұрған жоқ шығар, бірақ оның әлеуметтік желідегі бізге жіберілген нұсқаларында бәрі анық көріледі. Иә, фотосын екі видеода әуелі Даниярдың бір қызбен етене жақын, тіпті өте жақын жана тұрған бір видеосы бар біріншісінде, екіншісінде өте жақын тұрудың нәтижесі тұр. Оның видеосы тұр және оның суреті тұр. Бұл жерде жақын тұрып билеу, құлаққа сыбырлау деген дүние емес, бұл жерде кәдімгідей ашық, бәрі ашық. Бәрі ашық және бәрі Данияр тарапынан және Даниярдың бүкіл халықтың алдында танысып жүрген қызы бар. Данияр. Мен шын айтам, бұл момент есімде жоқ. Әрине, есімнен шығып кетеді, ессіз ішсең. Ал, надан адамдардың жүретін жері емес дедің ғой. Енді Шақ Мырза, мен шынымды айтайын, қайталап айтамын. Мен лично, мен оған бірінші рет баруым емес, мен мойындаймын. Мен сен дәл сол сәтте көзілдірігіңді шешіп қойғансың ғой. Мен дәл сол сәттерде мен вообще жанында болмаған. Бірақ Даниярдың өзі айтып отыр ғой, мен есімде жоқ деп. Енді есіздік, есімде жоғалуының себепкерінен болып отқан жағдай деп ойлаймын. Енді қараш, адам мен наданның айырмашылығы не? Адамның есі бар, наданның есі жоқ. Надан ессіз, надан өзінің істеген қылығы үшін жауап бере алмайды. Ал қай жері адам, айтшы маған. Ну енді бывает, енді ішіп қойды, не істейміз енді? Жоқ, енді қалай айтсам, қателеспейтін адам жоқ қой негізі. Мен қателік істедім, иә, мойынмен көтеремін, иә. Бұл жерде істеп отқаным да дұрыс емес. Және осыдан кейін сен аласың да арғы тарапқа отырып аласың, Азиза кінәлі сияқты, және болды, мен үміткер қабылдаймын деп кәдімгідей еркін-еркін даусың жарқын-жарқын шығып сөйлейсің. Иә, одолжение мен сөйлейді үшін маған бәрібір деп. Неге? Мен үйтіп ондай нетіп отқан жоқпын, бәрібір маған деп. Маған елдің не айтқанын бәрібір деп отырмын. Жаман сөзбен айттың, боқтық сөзбен айттың ғой бағана, жаңа ғана. Жоқ, мен айттым, елдің не дегенде бәрібір. Бәрібір деген сөзден де жаман сөз айттым. Жоқ, елдің не дегенде бәрібір дедім. Шын айттым, сол үшін аралық. Жоқ, саған осы ситуацияға бәрібір дедің. Мен осы ситуацияға емес, елдің айтқанына бәрібір. Осы ситуацияға, Данияр. Мен үшін бұндай ситуация болғанда білген жоқ. Ойбай, масқара, сен есің дұрыс па, не істеп жатсың дегені дұрыс емес па, не істеп? Дұрыс негізі, бірақ бұл ситуация даже есімде болмағаны, мен просто өзіме кішкене андай уверенный болдым десе айтсам болады. Осы уақытқа дейін осындай клубтарға баратын, бірақ мен толықта 100% сеніммен жіберетінмін да, бара бер, енді достарыммен көңіліңді көтеріп кел, ештеңе етпейді деген сияқты, иә, барып келсін, жас қой енді, көңіл көтеріп келсін деген сияқты. Бірақ енді осыдан кейін жас қой деймін. А неге бірге бармадың? Мен ағамның туған күніне кетіп қалған едім. Айтсам болады ма? Негізі жаңа Еркебан айтып отыр ғой, енді бывает, енді жас қой деп, негізі жас қой деп те қоя салуға болмайды. Ол негізі бізде көріп отыр қанша адам, ол негізі ауыр нәрсе шыны керекші. Бірақ та бір сөзімен келісетін, надандар жүрмейді деген бәрі емес деген келсең, мысалға расымен де бар, жай ғана билеп тып тыныш қайтатындар да бар. Бірақ енді осындай да жағдай болып қалатын да адамдар бар мысалғаш, және де бірақ та оны мен қолдап отқан жоқпын. Даниярды қанша жерден мысалға досым жерлесім болса да қолдап отқан жоқпын.
Даниярдын сиген кате, бирок ал жигит мойндап турду. Жок, дастан сонун баарлыгын сөзбен айтпай, сол жакта Даниярдын жана истеп жаткан ысын көргөн кезде токтотуун керек эт дим да. Жана да энди Шахманза, мен сизмен келисем, жана 90% жигиттер клубка андай мас кызды алып кетүү мүмкүн, андай ой менен барат деген сыяктуу, ал мен 10% кирем да. Жана да билмейм энди бул жакта мен ошо сол жакта болгон жигиттер деген нааразымын да. Шыны менен мисалы, бирок саган да баары бир сыяктуу го негиз. Жок, маган баары бир эмес, маган ишимде андай бир түрлү бир кыңжылтатындай нерсе болду. Ал казы курметти көрөрмөн, биздин катышуучулардын тарапынан надандыкты актоо процесси башталат азыр. Энди болот го, жаз кой, адам кой, катылышты кой. Мына Эрке Булан баштайын деп тур бул көчтө. Бул акпарат лигинин соңу эмес, Эрке Булан я жактаудун алдында ойлонуп ал дурустап. Жана мен билмейм, арак ишип кателик жасадым деген адамды түшүнөтүн дарежеде эмеспин, өйткени мен арак түшкөн кезде масайып калатынымды билмедим деген сыяктуу бир акмак сылтау сыяктуу мен үчүн. Ал сиз үчүнчү жана Азиза бул жагдайда эмне иштеу керек? Сиз эмне иштер эдиңиз жарнамадан кийин? Жана акпарат, я, күчтүү болду. Алыстамаңыз. Клубтарда не болот деген сурак негизи адилетке коюу керек го, я, жакшылап туруп, төбөдөн карап туруп барлыгын айтып берет го. Данияр мен Азиза отур студия ортосунда жана Даниярдын колунда гүл бар. Жана үмүткер кабылдаймын, бітті осы мен деп отырған еді жігіт, білмеймін енді. Қолындағы гүлдеріне қарасам, мүмкін сары гүлдер дейсіздер, бірақ бұған дейін Данияр саған сары гүлдер сыйламаған ба еді, иә, кәдімгідей тосын сый жасап келген кезде? А, жоқ, ол кезде қызғылт болды, иә, қателестім, қателестім. Сары гүлі бар, арасында аға араласқан, қолына раушан гүлдерін ұстап алыпты жігіт. Қалай айтсам болады, үміткер қабылдаймын деп мен негізі шын айтайын жынданып тұрып айттым өзіме де ше. Маған өйткені қатысушы болып неме еді андай киген кезде таң атпасын осындай осындай деген кезде мен жыным ұстады сразу. И сол деген кімге Азиза кешірім сұрау үшін жоқ, өзім Азизаға деген кешірімді білдіру үшін иә дей салдым негізі. Шын айтайын жынданып тұрып ойланбай иә дей салдым. Қалай айтсам болады, Азиза, я білем, сен аяқты жынанып мен ашывать еткім келеді, я былай қасыңа жақындатқың да келмейтін шығар даже бұл әрекеттерден кейін. Қалай айтсам екен, я ессіздікпен істедім, мойындаймын, что артық кетіп қалған шығармын, соның бәрін өзім мойнымен көтеремін және де бұдан кейін сөз беремін. Ондай жерге бармаймын деп ішпеймін деп те сөз берем. Осындай жерге бармаймын және де ішпеймін, ондай қылықтар жасамаймын деп мен ер сөзін жерге тастамаймын и сөз берем. Сен жаңа қыз танисың ба негізі? Атын білесің ба? Жоқ. Сол үшін Азиза, кешірім сұраймын шын жүректен. Қазір жоқ, күте тұршы, сөзім бөлмеңдерші, ойланайын. Сенен шын жүректен кешірім сұраймын. Біріншіден сенен және де сенің көріп отқан адамдардан, қолдаушыларыңнан және де сенің қасында жүрген адамдардан. Жарайды, осылай бүгін абыройымды төксем, мұнысқаныңа келтірсем, сенен шын жүректен кешірім сұраймын. Сол себептен осы гүлді қабыл алсаң. Иә, шынымен де енді бала жас, іште ішіп қойған шығар. Жоқ, енді мен шынымен де оны жіберіп тұрам барып, шынымен де жіберіп тұрам барып, кішкене көңіл көтеріп келесің, сенім мен жіберем. Мен оған сенетінмін, бірақ енді бұл менің бірінші кешірімім. Бір рет қана кешірейін, иә, қалған екінші рет кешіру деген менің кешірім сұрау деген нәрсе болмасын, иә, бәрі жақсы болсын. Және де Шах мырза, енді жас бала болғаннан кейін өзім тәрбиелеп аламын ғой. Өзім тәрбиелеп аламын дейді. Ал Азиза кешірімін берген сияқты, жайғасыңыздар, отырыңыздар.
Şunun için Aziz'e bir renjimegen de şartı. Aziz'e bu yerde renjigen de yoksun. Sen de renjigen sıngay tanıttın da endi jigittin ta kança vaqtın alasın. Jalpı joba bitkençe stop qalayın dedin be ile qalay? Renjitin de jasta emes qoy endi. Jok endi. Onda bop turadı qoy her bir adamda. Senderin kaşdılarında bop turadı. İşteng etpeyt dep oylay oylaymın. Sonda senin keşirimin dostunda bir gülmen alasın alam. Bolaşaqta da bir mesele bop qalsa gülmen emes men mağan söylep tur qoy. Söylep keşirimi sorap tur. Tura turıñdar endi. Tura turıñdar aytıq qoy aqparatlar ligi osmen ayaqtalmadı dep. Hal de körsete bireyik pe Daniyar? Men qanday aqparat bu sen? Jalan desen optim keşirip qoydum ba Aziza. Optim? Оптом. Энди чыккан ахпарат толу ахпарат эмес эле. Нет. Жобасы осындай. А. Жок энди одан башка эч нерсе истемеди деп ойлойм. Оптом кеширдим. Я. Азыр не көрсөң де кеширесиң. Энди кешируге тырсам. Кеширем я. Мыйыңды қос, не болып қалуы мүмкін тағы. Жарайды енді, бұл жұпқа қатысты тағы да бір ақпарат бар, және шынымен де бұдан кейін бірін-бірі енді кешіру керек негізі, е? Өйткені қазір мен ақтау сөзімді айтам, екі жағдайға да байланысты. Қандай ақпарат екен біле. Шақмырзам, мына жерің бәрі ауырып кетті ғой. Жарайды, бидейік онда. Бүгін кешірім күні болсын. Ақиқаттың бәрі ортаға шықсын. Данияр, бекем бол. Енді саған ешкім айтқан жоқ қой, Данияр, есіңді білмегенше бір әрекеттер жаса деп. Экранға қазір дұрыстап мұқият қара. Келістік пе? Көзіңді көтер. Көзді көтер. Көрініп тұрған шақыңызға. Экранға дұрыстап қара. Өйткені өзің білмесең де бұны кем дегенде сырт көзбен мұқият қарап алғаның жөн. Өте маңызды ақпарат өйткені экранға назар аударайық. Иә, мен айта аламын, бұл менің досым, ағамның досы. Тұра, тұра, тұра. Келесі. Вчера ваша участница в одном из бассейнов города Алматы вверх по Арасхану ходили как парочка, обнимались, целовались. Мы не целовались. Далее, да. Мы не целовались. Ола, асырас тілтемесін. Келесі. Надеюсь, мой номер останется аноним. Да, конечно. 18.06. Вчера после обеда пришли они, мы с утра там отдыхали. Название бассейн Осындай. Так точно целовались? Да. Джок, сама джок, в этот джок. Момент купалась, и телефон не рядом, к сожалению, был. Да. Сол үшін нақтылап сұрадық та енді бірде бір бола ма деп. Бар ма тағы? Азизаның жеке түскен суреті тағы да дейді. Бірінші слайдты қайтадан көрсетіңіз. Ең бірінші. Осы жерде тұра тұрайық. Ұлты басқа, я, ұлты басқа. Осылай тұра тұрсын әзірше. Бұл? Ағамның досы. Ұлты? Ұлты орыс, метис, аралас. Сен нақтылайық, қай аға? Қай аға? Болат ағам. Мамамның племяннигі. А, жаңадан жаңағы табылған ағаң. Сен ол ағаңды жалпы бірінші рет көрген жоқсың ба, е? Жоқ, бірінші рет емес, біз оның алдында да кездесіп жүрдік. Уже көп рет. Қонаққа да шақырып тұрды, кәдімгідей жақсы араласып кеттік. Иә, иә. Сен 10 рет көр... Мені мысалы сен кем дегенде 40 рет көрдім. Менің досым мен де осылай құшақтасар мен? Жоқ, енді біз жақсы араласып кеттік барлығымыз. Қаншалықты? Сен сол ағаңмен 10 рет көрсең, бұл кісімен қанша рет көрсің? Ағамның келіншегі де орыс, достары да орыс. Жоқ, енді бұл кісімен қаншалықты таныссың? Сол бірінші күннен бастап үйіне қонаққа шақырған. Бұл кісімен деймін. А, бұл кісімен 3-4 күндей. 3-4 күндей. Қай жақта таныстың? Бұл ағамның туған, ағамның үйінде қонаққа шақырған кезде. Сосын. Сөйтіп жақсы араласып кеттік. Сосын. Екінші рет қайда жалғасты? Мен ақмақпын десем. Екінші рет тағы да бір жаққа қонаққа тауға шақырған еді. Достармен. Иә. Және мынау үшінші рет. Бұл 4-ші рет. Кеше. Тағы да туған күнде кездескенбіз. Ағамның туған күні, потом осы баланың туған күні.
4 рет кездескенбиз. Бойдак, я. Бирок мен кучактап турган себеби мен катты тонуп калдым. Кеше аба ырайы салкын болду. Бассейнден кейин. Бәсе Шах мырза, сиз маган кеп айтасыз, не кылып, не үчүн ишкен, энди түшүндүм, мынадан кейин ишипсиң го, баарым айтпайсың. Мен тур, буду хабары жок эле. Ол бүгүн кешке барып. Энди бирок сиз берип койду. Просто жаңа сиз айттыңыз го, надандар клубта гана жүрөт деп. Негизи надан. Эй, деп айткан сөздү бурмага. Жалпы любой жерден жүрөт негизи. Сизди бурмага ма? Жок, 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 жок. Бул дастан мен бул жерде жай гана кушактап турмун. Аягы болгондан кейин локациясы кез келген жерде болот. Мен кушактап турамыз го энди. Сен эмес болсо да мен жалпы айтып отурам. Надан адам бул жерде ол. Данияр менен осындай сүрөтүң бар ма? Данияр менен я арине бар. Осылай кадимге бит. Осылай кушактасып турган бар. Мен өзүм тонуп калгандан кийин орамал менен осылай жабылдым. Айта салшы, өтүнүч кагазды жалпы таанымайтын немесе 1-2 саат тааныйтын жигитти осылай кушактап бөтөн жигитти кушактап деген кашандан бери мода болуп кетти. Сол жерде мен жиберип алдым да айта кетсең. Энди агамдын жакын досу болгондон кийин себеби мен де жакын досум болуп кетти. Энди кандай жигит болсун, бирок да ал сен үчүн бөтөн адам го. Маган жакын болуп кетти. Мен булай айтайынчы, негизи экөө де сау сиирдин богу эмес. Бул мындай тааныштыкка Koya sandır, niye mi o? Мен айта кетсем бола ма? Азиза, сен қазір қарашы, күліп, спокойно отырсын да. Мысалы, мен әпкем подружкасы мен бассейнде құшақтасып отырсам, бір ыңғайсыз болады ғой көзге, мысалы, дұрыс па? Сөздің ашығысы. Сен де бағанадан бері жынданып, бір не агрессияға ештеңке беріліп отқан жоқсың да. Сен де міне тура кеше, сен Данияр кеше қайда болдың? Енді мен артық ештеңе істеп отырған жоқпын ғой. Артық ештеңе істеп отырған жоқпын. Еще орыс жігітке артында мені. Ар жақта целовались дейді, мүлдем не целовались, сондай әңгіме болған жоқ. Дәлелденбеген дүние. Дәлелдемесе де мен біз не целовались. Мен мысалы көрерменге көбірек сену тарапындамын, өйткені оның алып кетер несі бар. Асыра сілтеп айтып жатқан шығар Шах мырза. Жоқ, жоқ, жоқ. Мен не целовались. Мен жай ғана құшақтадым, себебі мен тонып отырдым. Мысалы, Марғұлан, кезінде мысалы сенің ашуың не үшін туындады? Бұл тақырыпты қозғау мәселесінде емес, тек қана осы ашу төңірегінде сөйлесейікші. Егер мысалы айтайық, Сабина бұрынғы жаңағы сол ана жігітпен бүгін кездесеміз бе, жоқ па деген әңгімемен емес, осындай бір суреті келсе. Енді ашуға тиетін нәрселер. Өткені қандай қадам бастап отыр, жаңа Даниярдың да басында айтып кетіп отырмын, мен өзімді көргендей болып отырмын. Даниярдың іс-әрекеттеріне өткен жолы айтып отырмын, мен ақылы шығып қойдым дейтінде. Тура осындай состояниемен келетінмін үйде. Сондықтан да отбасымыздың берекесі кеткен шығар деп ойлаймын. Көп адамдар бізге соған жақындама деген сайын біздер жақындап, ақыл айтқан адамды дұшпан көрдік қой. Ал енді мынандай суретті көрсең, жалпы болашақта өзіңе тиесілі адаммен өмірден сызып тастайтын едім ол кезде. Қиын, яғни бұл жерде ой, бұнда тұрған ештеңе жоқ деген сурет пе? Жоқ әрине. Бүйтейікші, қай қыз қазір осы студияда мына суретке қарап және Азизаның орнында мен тонып отырмын, бір жігітті құшақтап орамалыммен отырмын және бұнда тұрған ештеңе жоқ деп айта алады? Қайсың? Аяулым ақпараты бар. Егер де жақын досым болса, кенже секілді, я, құшақтайтын едім. Мысалы, құныз айтып отырсың ғой, кенже секілді де, өйткені ол біздің қазір осы тарапта, бір-біріміздің қасымызда жүрген адамдарда. Жоқ, бұл кенже емес, мен өзім жақын досым бар, кенже секілді, егер досым болса, я, Нұрсұлтан секілді досым болса, жаурасам, мен құшақтайтын едім. Жоқ, бірақ 4 күн таныс жігітке жоқ. Жоқ, бұл фотода шымен де артынан құшақтап тұр ғой, шымен де. Былай досың болса, шымен болатын бе еді, құныз айтқандай. Бірақ енді шыменде последний 4 күн бойы сен кездесе берсең, каждый раз бір күн тауып, бір күн бұл жерде бір нәрсе бар ғой. Тоң күнде бүйтпейші, бассейнде, значит, это уже просто дос деп айта алмаймын мен де. Жоқ, ол менің ағамның досы. Жоқ, негізі қыздарда мынандай болады ғой, қазір ренжімеш Марғұлан. Қыздарда, білмеймін енді, менде де достар бар, бірақ жақындата алмайсың ғой оны. Қалай енді сен, оның денесі бір енді білмеймін, бір жолдасың болмаса, жоғары жүріп жүрген жігітің болмаса, былай елестетсем бір жеркенішті. Иә, айсыз жеркенішті ол жолатуға болмайды, қызық.
Бірақ білмеймін, мен ол жігітпен өте жақсы араласып кеттім. Жоқ, негізі бұл жерде көзге шөп салудың айқын дәлелі болып жатыр ғой. Қыз жақтан да, жігіт жақтан да. Бірақ та мен былай айта кетейінші, жігіттің көзге шөп салуы кішігірімен нормально болып көрінеді де. Енді қатты тиіп жатқан жоқ, иә. Ал бірақ та қыз баласын былай жасағаны негізі ұяттау болып көрініп отыр. Менің жеке басыма, енді менің жеке ойым. Жалпы жігіт баласының көзге шөп салуы енді көп кездесетін дүние ғой. Жігітке болады өйткені. Жоқ, болмайды, болмайды, жоқ. Жігіттікі басқаша жеңілдеу көрінеді қызға қарағанда деп айтайыншы. Менің ойымша негізі оларды салыстырасың, негізі көзге шөп салу факторлары деңгейі бола ма не? Данияр, не дейсің? Данияр сөйлесінші. Менің емес, ағамның досы дейді, сол үшін құшақтадым. Біз жақын араласып кеттік, иә. Оны мойындайды. Сыртқа шығып өзіміз жеке сөйлесе аламыз ойлаймын. Жоқ, осы жерде айта бер. Іште де сөйлесе бер, не айырмашылығы бар? Не дейсің енді, қалай қабылдадың? Ну, ертең мысалы сенің достың өзімнің поступкамызды да көріп тұрмын да, бұл жерде қалай екен, сырт көзге екен, былай қалай Айзыздан орнында да мысалы болып тұрмын мысалы данный момент кішкене. А? Айзыздан орнына Айзыда да маған жынданды ғой, сол сияқты мен де кішкене сәл тоже. Ештеңе дей алмайды ғой, өйткені өзінде қателігі бар ғой бұл жерде. Мейірбектің салыстыруының себебі өйткені бұл жерде Даниярдың есін білмеуі. А бұл жерде сен есіңді білесің ғой. Енді мен айтып тұрмын ғой, досымды жақын тартқан досымды құшақтады. Сіз сонда бассейнге кіммен осылай мәселе болып кетеді ау деген ой болған жоқ па деймін. Достармен, ағамның жеңгесі. Таудан кейін уже бассейнге көшіп кеттік па? Таудан кейін уже бассейнге көшіп кеттік па? Бұл пікірді негізі кенженің айтуы дұрыс емес сияқты. Ағаң болды ма? Ағам болды, иә. Ағам келіншегімен болды. Достары болды, бәрі болды. Ағана бәрі бір ма сонда? Ағам енді ағамның досы ғой, ештеңе етпейді. Менің ойымша ештеңе етпейді. Қалай Айза ештеңе етпейді? Сен қазір қараш, ағам мысалы наразы айтпай ма? Қарындасым, сен мысалы менің досыммен не істеп отырсың, неге сөйлесіп отырсың деген қызғаныш бір андай ағалық ретінде қарындасын айтатын болмады ма сонда пікірі? Болды, әрине болды, бірақ енді содан кейін құшақтасып енді жаурап отырсың, орамал бар ғой, орамал алып жазып отырсың. Орамал көп, мен аға алып беретін едім деп 500 теңге сұрап. Мүмкін сен ол жігітпен қарым қатынаста шығарсың, біз білмейтін. Жоқ, қарым қатынаста емеспіз. Өйткені егер мен сенің ағаң болсам және менің қарындасым жақында ғана табылған және менің досым бір бірін 5-6 рет көрді және бір бірін ұнатты, жүріп кетті. Сондай жағдайда егер осылай құшақтасып отырса, екеуінің де қарым қатынас қой енді деп былай қарайтын едім мен дұрыс көзқараспен. Бірақ егер екеуінің арасында ештеңе болмаса, жоқ, бұл жерде Шах мырза, өмір бойы сен тәрбиелеп өсірген қарындасың мен жақында ғана міне осы жақында ғана танысқан адамның екеуінің айырмашылығы болады ғой, иә? Сол призмадан айтып тұрмын да мен де. Және ол кезде мен қазір енді Азиза ол ағасы үшін бір құрбы сияқты болып жүр ғой, бір қарындасым деп әлі қабылдап та үлгермеген шығар, кім біледі. Және ондай жағдайда бір жарайды енді екеуінің де қарым қатынас қой деп қоя салатын едім, бірақ мүмкін жүріп кеткен шығарсыздар сол жігітпен. Жоқ, жоқ, жүрген жоқпыз. Айта алмай жүрсің бе бізге әлде? Жүрген жоқпыз біз. Азиза енді қарым қатынаста емес, айдаладағы ағаңның досымен осылай отыру мүмкін емес ол. Енді біз білмеймін, жақын араласып кеттім. Тіпті қайта-қайта айтып жатсың ғой, енді олардың да менталитетінде мен білмеймін, Қарағандыда өстім, айналамның барлығы, құрбыларымның барлығы орыс қыздар болды. Бірақ норма болған жоқ бұндай. Енді қалай десек болады? Ана жердегі видеода бір қыз есімін танымайтын жігітпен мысалы етене жақындасып жатыр. Мына жерде біз танитын қыз төрт рет кездескен ер азаматты құшақтап жатыр. Мен таңғалатын дүнием, Азиза, саған келген тақырыптарда сен қалыпқа айналмаған дүниені оңай қалыпқа келтіре салады екенсің. Это нормально? Иә, менің ағамның досы, біз оны төрт рет көрдік. Біз күштер екі рет сөйлестік және мен оның үстіне шығып алып құшақтап отырмын, онда тұрған не, онда тұрған катастрофа жоқ, болмайды ғой. Ол нонсенс, ол шекараның сыртында, ол ешқандай бір ұғымға сыймайтын дүние. А сен үшін бұл қалып болса, сен үшін бұл қалып болса, бұл нормально болса сен үшін, жағдайың өте нашар екен деп айтамын. Жоқ, енді ол кісілерді мен жақын тартам, өзіме прям жақын тартам. Кімді қалай, қай жерге не істеп тартсаң да, не істесең де мынау орынсыз. Күйеуіңді құшақтап отырсаң әңгімең жоқ. А басқа қыздар достармен құшақтаспай ма сонда? Былай жоқ.
Bulay kuşaqtasqan başqa qızdı körset, tura osı әңгімені соған айтам. Менімше кушақтасатын. Тура осы әңгімені соған айтам. Біркені бір қалай айтсам болады? Өткен жолы Мұса дұрыс айтты, әй, сендер халық алдында отырған бірде мен дәріптеп отырған адамсыңдар ғой деп, иә. Мен сіздерге былай айтайын. Бұл қалыптың ішінде емес, не оныкі, не сенікі. Екеуің де бұны бір нормаға айналдырып отырсыңдар, ерке болған үшеуің бірігіп, бұл норма емес, сендер. Білмеймін, елдеріңді жақсы көрсеңдер, ұлттарыңды жақсы көрсеңдер. Ойбай, мына жерде қазақ-қырғыз әңгімесінде қандай едіңдер, ә, жаңа ғана? Ұлттарыңды жақсы көрсеңдер, үйлеріңді жақсы көрсеңдер. Қалалар бір кішкентай бір патриотизмнің пәрпі жүректерінде бар болса, бұл норма емес. Өзіңді өзің сыйлау деген бір дүние болса, бір кішкене бір есі кеткен бір наданның ойы емес, болашағын ойлайтын бір адамның ойы болса, мына миларыңда ми қалса ішінде, бұл қалыпты жағдай емес. Екеуіңе де айтарым. Екеулеріңнің мына жерде қосылып отырғандарың да қалыпты жағдай емес, өйткені бұл да көзге шөп салу факторынан басталған таныстық. Сол үшін кезінде мен айтқам, ей, мынау норма емес, қалай үміткерінің көзінше алды, үйтті, бүйтті, сүйтті. Қазір оның ақталуы өте оңай енді. Клубта Азиза жоқ. Клубта контексттің ішінде Азизаға ұқсас ең жақын қызға белгілі бір 2 сағатқа сезім ашылып кетті. Енді не істейміз ол сезім ғой деп айтуымызға болады. Енді мына жігіт Даниярға ұқсас дейін десем, айша ұқсамайды. Күлкілі дүние жоқ. Және екінші мысал көрдіңіздер ғой. Данияр мына жерде қазір жейдесін жыртып, кәдімгі қазақша айтқанда, ашуын пышақтау керек еді өзінің. Бірақ істей алмай отыр. Неге? Өйткені ұятта. Өйткені бірде бір. Міне тура осылай болады, құрметті ер азаматтар. Ертең сендерді әйелдерің осындай бір фактімен ұстап алған кезде, сіз дауыс құқығынан айырыласыздар. Ол кісі сізді кешірген күннің өзінде. Дауыс, сөз сөйлеу, сөзді өткізу, дауыс құқығынан айырыласыңдар. Өйткені дауысыңды шығаруға ниеттендің бе, бетіңе мына паспорт келеді. Кезінде не істеп едің сен деген? Сол кезде үнсіз қалуға тура келеді. Тіпті өзің, әйелің бір шекарадан асып бара жатқан кезде бірдеме дейін десең, мен сені кешірдім ғой кезінде деген паспортқа ие боласыңдар. Жоқ, оны неғып маған қарап айтып отырсың, шақырса? Өйткені сен жаңағы заңдастырып отырсың, ұятсыз. Заңдастырып отырған жоқ, шақырса, мен Азизаны құптап отырған жоқ. Қазір неге құпта? Адам ғой. Ну, бывает, что здесь такого, деп айтпайсың ба? Айтып отырмын. Бұл екеуінің араларында жа 4-тің кездесуі болғанына қарағанда, жоқ, тұра тұр, мен келіспеймін. Даниярға жаңағы не дедің, тура соны Азизаға айт. Ну, енді сөйтіп қапты енді, адам ғой енді, кім қателеспейді деп айтты. Бұл жерде қараңыз. Айт. Қайталап айтамын, Даниярдың есін жоғалту мәселесі. Разница жоқ емес, ол дәлелденбеген. Есі жоғалды ма, жоғалды? Ыңғайлы позиция болғаны кезде жоғалды деп айтты. Мен ол кезде болдым жанында. Сондықтан, жоқ, мен қалайсың ба, шақырса. Таныстық жалғасын, иә? Иә, осыдан кейін қалай жалғасады деген бір. Күшті жалғасады, иә. Күшті отбасы боласыздар. Бәрі қызығын көреді бұл отбасының. Кеттік. Давайте таныстық жалғастырамыз ғой. Данияр, бір сөйлесіп шешіп алсақ. Азиза, менімше таныстық тоқтайтын сияқты ғой. Сен өйткені өзің ұсталып қалдың ба? Сен тұра тұр, Данияр ұсталған кезде сен кешірдің, өзің ұсталғаннан кейін бірдеме өзгерді ма? Жоқ, енді екеуміздің де істеген қателіктеріміз бар ғой, одан кейін осы істеген қателіктермен қалай жалғасады деген сұрақ туындайды да. Сен жаңағы Даниярдың қателігімен жалғастыруға дайын. Сен өзіңдікі қателік деп мойындап отырсың ба? Сен айттың ғой, норма дедің ғой. Досым дегеннен кейін жарайды, қателік маған қателік. Онда тоқта. Егер сен ара қатынас тоқтасын дейін деп айтатын болсаң, жаңағы жігітпен деген бірдеңе бар деген сөз ғой, иә? Жоқ, жоқ. Неге? Өте ыңғайлы. Орыс тілді жігіт болғаннан кейін біздің бағдарламаны көрмейді. Скорее всего. Көреді негізі. О, онда келісім бар. Давай мына маусым соңына дейін мына шегіолмен жалғастыра тұр, соң кейін менікі боласың деді ма, не деді? Жоқ, ондай әңгіме болған жоқ, Шақмырза. Ондай әңгіме болған жоқ, мәдем. Жоқ, Азиза, мына сөзіңе қалай сенеміз деймін да, егер де орыс жігітімен араңда бірдеңе бар болса, ашық айтқан дұрыс, өйткені ораза айында, ораза ғой деп кәдімгідей бетімізге бүлк етпей, жаңағыдай өтірік айтқан кезде, енді қалай сенеміз бұл кезде?
Жарайды, барып сөйлесіңдер менің ойымша. Ораза емес қой енді қазір. Өте қызық жұп шығатын сияқты екеулеріңнен. Бітейікші, мына сырласып кафесі дайын тұр екеуің сол жаққа барып. Талқылап келіңдерші болашақтарыңды. Кіммен өтеді болашақтарың, қалай өтеді? Я, бара ғой, Данияр.